Адам атадан екі түрлі ұрпақ тарайды. Бірі Қабылдың балалары, екіншісі Шиштен тараған әулет. Қабылдың ұрпағы таутасты мекендейді. Шиштің кіндігінен тараған жұрт қала соғып, жазық жерде өмір сүреді. Бір қызығы, Қабылдан тараған әулеттің қыздары өте сұлу болыпты. Қала тұрғындары оларға құмартып, қыздарына үйленеді. Сөйтіп, жаңа бір ұрпақ өсіп шығады. Нұх пайғамбар сол ұрпақтан пайда болады. Нұхтың әуелгі аты Жәскер еді. Көп жылағасын Нұх атанып кетіпті. Оның қауымы жаманға дос, жақсыға қас боп шыға келетін кілең кер тартпа болды. Шалдарының аузының дуасы жоқ, малта езер мылжың. Ересектері ерек істесе етегімен жата кететін. Қатындары өсек айтудан аузы босамайтын. Кісіге жала жабу үйреншікті іс болды. Жастары шетінен қыңыр, қырсық. Надандықтан құтылуға тырыспайтын. Бас қосса, жақсының жағасынан алдым, деп мақтанатын. Жыл 12 ай өнбейтін дау қуатын. Қыздары күлегіш, ышқырлары бос еді. Бозбалалары боқтық сөзбен сөйлеп, иба әдептен жұрдай болды. Екі үйдің бірінде мас қылатын ішімдік дайындалатын. Той-томалақ, сауық сайран, төбелессіз тарқамайтын. Түзелуге тырыспаған туыстары мен жалақор жақындарынан пайғамбардың көңілі қалды. Әбден ыза болғанда ел жұртына қарғыс айтып жіберді. Қарғыс дұғасы қабыл болып, Алла топан су жіберетін болды. Бір күні ол шаттанып тұрған Іблісті көрді. «Әй малғын, неменеге масаттанасың?» деп сұрады. «Сенің арқаңда менің тозағым толатын болды. Соған қуанып тұрмын», деді. «Неге олай дейсің? Мен саған қандай жақсылық жасадым?» «Сен өз еліңе қарғыс айттың. Ол қабыл болып, топан су келеді. Апаттан қырылғандар менің тозағыма түседі», деді сайтан. Мұны естіген Нұх өкініп, «Сабыр қылғанымда дұшпан дәл бұлай семірмес еді», деп көп жыл бойы бас көтермей жылады. Алладан халық үшін кешірім сұрады. Тәңірісі Нұхтың зарын естіп, «Әй Нұх, енді маған залымдар хақында ештеңе деме. Олардың бәрі суға кетеді. Олар азғындап бітті. Үлкен бір кеме жаса. Тура жолды тапқысы келетін ниеті түзуге кеменің есігі ашық болсын», деп бұйырды. Жебірейіл періште жұмақтан шынар ағаштың дәнегін әкелді. Оны пайғамбар таудың басына екті. Шынар ағашы алып бәйтерекке айналғанда Нұх одан кеме жасауға кірісті. Нұхтың заманында бір алып адам болыпты. Оны Құж деп атайтын. Құж кесір мінезді, ешкімнің ақылын алмайтын, оң істі терісінен істейтін қыңыр екен. Ұзын бойы таудан асып, бұлттар алқа сияқты мойнына киіліп тұратын. Ол жалғыз өзі таудың үңгірін мекендейтін. Құждың бір ғана қайғысы — қарнын тойғызу. Ішегі тәулік бойы шұрқырап тұратын. Ертелі кеш орманнан отын шауып, нәпақасын айырып жүрді. Бірде Нұх Құжды шақырып, ағаштарды тасып беруін өтінді. «Қарнымды тойғызсаң, ағашты тасыйын. Осыған дейін майлы ас жеп, қарным жұбанған емес. Тойып тамақ ішу маған арман», деді Құж. «Айтқаның болсын», деді пайғамбар. Құж ертесіне Нұхтың ағаштарын тасып берді. Жұмысы біткен соң Нұх оның алдына бір шелпек әкеліп қойды. «Өй, мынауың жұмырма жоқ болмайды ғой», деп Құж ашуланды. «Бісміллә деп же, сонда тоясың», деді пайғамбар. Құж бісміллә деп шелпектің жартысын жегенде тоқтығы білінді. Жартысын қалтасына салып алды. Қарны тойғанға мәз болып жөніне кетті. Нұх Жебірейілден, «Ағаш дайын, кемені қалай жасаймын?» деді. Жебірейіл періште үйректі көрсетіп, «Ана үйрекке қара. Кеменің тұмсығы үйректің мойны сияқты иіліп, алға қарай шығып тұрсын. Тұмсығы желді қақ жарып, айнымай жүзу үшін керек. Кеменің арты үйректің құйрығына ақсасын. Бұрылғанда оңай болады. Үйректің бауырында денесіне су дарытпайтын май болады. Сен де кеменің астына май жақ. Сонда кеменің ағашы шірімейді», деп кеңес берді. Нұх кеме соғып жатқанда жұрты жиылып келіп, «Әй ақмақ, теңіз жоқ жерде кеме не үшін керек?» деп әжуалады. Сонда пайғамбар, «Ертең Алла топан су қаптатады. Құрғақ жер қалмайды. Әлі де кеш емес.
қорқыңдар Құдайдан. Тәубешілді Алла апаттан аман алып қаламын деп уәде етті, деді. Теңіз алыс болғасын, кеме олар үшін жат еді. Бір күні бір сайқымазақ кемеге кіріп дәрет сындырды. Онымен қоймай, Нұх дәретхана салып жатыр, деп сөз таратты. Ел жұрт кеменің ішіне дәрет сындыруды әдетке айналдырды. Кеме зәр сасып, іші нәжіске толды. Нұх: «Уә Тәңірім, енді не қылдым? Кеме әбден болғанды, қалай тазартам?» деп зар иледі. Жаббархақ: «Кемені кім былғады, сол тазалайды», деді. Ертесіне шаһар халқына Алланың әмірімен қотыр келді. Адамдар жаппай қышынып қасына бастады. Тоқтаусыз қасынып, үсті бастары жосадай қан болды. Қотырға ем таппай дал болды. Баяғы сайқымазақ әдетінше кемеде дәрет сындырып отырғанда қотырын қасимын деп нәжісіне тайып жығылды. Сол сәттен бастап қышуы сап тыйылды. Қуанып кеткен ол елге жар салып: «Әу халайық, кемеде шипа бар. Кім ішіне барып аунаса, қотырдан құлан таза айығады», деді. Өңкей кесел кемеге лап қойды. Кірген бойда нәжіске қарамай аунай бастады. Расында бәрі жазылып, жандары жай тапты. Олар бір-біріне: «Бұдан былай кемеге дәрет сындырмайық. Ауырғанда таза жерге аунайық», деп оны жуып-шайып, айнадай жарқыратып қойды. Нұх Құдайдың шеберлігіне риза болды. «Кеме дайын болғасын, пайғамбар, уа жасаған, кемеге жетерліктей азықты қалай жинаймын?» деп сұрады. Раббысы: «Құлым, қам жеме, ертең кемені азыққа толтырамын», деді. Нұх пайғамбар ертесіне келсе, құмырсқалар аузына бір-бір дәннен тістеп кемеге тасып жатыр екен. Нұх оларға риза болып, кемеге ең алғаш құмырсқаны кіргізіпті. Азық-түлік жиналғасын, Нұх: «Топан су қашан келеді?» деп Құдайдан сұрады. «Әйеліңнің тандырынан су шыққанда», деді Алла. Арада көп уақыт өтпей, әйелі от жағып отырғанда тандырдың түбінен сыздықтап су шықты. Нұх апаттың басталғанын бірден біледі. Ол өзіне ерген момындарға хабар жіберді. Өзі де асығыс барлық мақұлықты жұп-жұбымен кемеге жайғастыра бастады. Бәрі жайғасып жатқанда топан су қаптап келе жатты. Жұрт далбасалап тауға қашты. Судың деңгейі де көтеріле берді. Оған көктен нөсер қосылды. Селге сел қосылып, тасқын су шаһарды лезде шайып кетті. Алла Нұхқа әмір етіп: «Нұх, менің әділ Құдай, кең Құдай деген сипатым бар. Кім-кім соңғы сәтте тәубе қылса да, оларға рахмет қақпасы ашық. Ең соңғы тұрғын опат болғанша кеменің есігін жаппайсың», деп бұйырды. Нұх райынан қайтқандар болса кірсін деп күтіп тұрды. Таудың ұшар басына тығылғандар кемеге жете алмай сол жерде опат болды. Топан су толық басқанда есік жабылды. Кеме 3 қабаттан тұрды. Бірінші қабатында ет жейтін жыртқыш аң мен құстар болды. Екінші қабатында шөп жейтін жануарлар мекендеді. Үшінші қабатында Нұхтың қауымы жайғасты. Кеменің ұзындығы 660 аршын, ені 300 аршын екен. Топан су қаптағанда кеме орнынан қозғалмай тұра берді. Нұх мұның сырын түсінбей таң қалды. Сол сәтте Жибрейіл періште жетіп: «Кеменің төрт бұрышына мына 4 адамның атын жаз», деді. Олар Әбу Бәкір, Омар, Оспан, Әли. «Бұлар кімдер?» деп сұрады Нұх. «Бұл 4 шадиярдың есімі. Олар Әзіретті Мұхаммедке тірек болып, сенімді серігіне айналады», деді. Нұх 4 есімді жазып еді, кеме қозғалды. Нұхтың Кенғам деген баласы болып еді. Бірақ ол Құдайды бір деп танымайтын надан екен. Сонысына қарамай әкесі ұлын ерекше жақсы көрді. Жер бетін топан су алғанда ол ұлын кемеге мінгізбекші болды. Бірақ Кенғам таудың төбесіне қашып, кемеге мінбей қойды. Кейін оны толқын жұтып, жан тәсілім болғанда Нұх Құдайдан ұлының күнәсін кешіруді тіледі. Сол сәтте Жаббархақтан ескерту келіп: «Әй Нұх, сен ұлыңа емес, барша адамзатқа жіберілген елшісің. Неге жалғыз ұлыңның ғана қамын жейсің?» деді. Нұх ағат ісі үшін Тәңірден кешірім тіледі. Құдай оны кешті, бірақ шафағат кубра дәрежесінен айырды.
Ол ахиретте өзінің үмбетіне шапағат ете алмайтын болды. Нұх пайғамбар қарбалас болып бидай дәнін ұмыт қалдырады. Тәңірдің адам атаға арнайы берген несібесін ұмытқанына уайым шегеді. Не істерін білмей торығып отырғанда қасына ит келіп аузына тістеген бидай масағын берді. «Рызығымды өзіммен бірге ала келдім», деді ит. Нұх оған риза болып, «Менің ұрпағымның адал серігі, үйдің құты бол», деп басынан сипапты.